тәуелсіздік теңдігім, азаттығым. Тәуелсіздік теңдігім, азаттығым. Құлпырғандай даламда ғажап бүгін. Ұрпағым бар жарғасы ұлылардың. Әңгі қосып шырқайтын азаттығын. Тәуелсіздік теңдігім, еркіндігім. Тын салды таутаста еркін бүгін. Ұрпағым бар намысшыл қайсар туған. Қаһарланса қопарар жеркіндігін. Тәуелсіздік теңдігім, ашық күнім. Аспанымда бұлты жоқ ашық бүгін. Қазағым бар ақ пейіл жандарқан. Көрсететін құшағы ашықтығын. Тәуелсіздік теңдігім, ұранымда. Халқым бетін бұрғандай ұлағымға. Ұланым бар шатым қияларға. Еттеп мініп еркіндік пырағына. Тәуелсіздік теңдігім, азаттығым. Дәлелдеген қайыспас қазақтығын. Ол қызым бар ел жерер елім десе. Танытатын әлемге ғажаптығын дейгелі. Өзімнің туған Қазақстанымды, елімді, халқымды аңсап жүріп, 70 жыл аңсап жүріп қолы жеткен тәуелсіздік күнімен шын жүректен құттықтай отыр. Еліме, халқыма және өсіп келе жатқан жас ұрпағыма ерінбей еңбек етіп осы қазақ елін, қазағымызды, ата-бабадан қалған байтақ даламызды қорғай жүріп, қолдай жүріп, ерінбей еңбек етіп осы күнге жеткізген елбасымызды елей жүріп, осы Алла Тағаланың берген еркіндігін қолымызда баяндығып ұстауға бәрімізді атсалысайық дегім келеді. Мына елді жайлаған коронавирус індеттен аман сау құтылып, еліміз еркін демалатын күнге жеткізсін Алла Тағала. Осы мәдениет саласында шығармашылық бөлімінде 25 жыл жұмыс істегенімде өзімнің әріптестеріммен және барлық қазақ елін шын жүректен мәдениет басқармасын, мәдениет саласын, бүкіл елімді, халқымды шын жүректен құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз таныш, ұрпағымыз есті, тауфықты, нысапты болып, әрқашанда жақсы күндерді кездесуге нәсіп етті.